Bir күннің ішінде біраз берекені қаштырған су тасқыны аяқталды. Бұл туралы Қарағанды облысының төтенше жағдайлар департаменті ресми түрде мәлімдеді. Салдары сан соқтырған апаттың қорытындысы шығарылды. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше жер тонының 150 сантиметр қалыңдықта болуы салдарынан Нұра өзені бассейніндегі жердегі мұз қыртысынан және жауын-шашынның су тасқыны жағдайы күрделі болды. Естеріңізге сала кетсек, наурыз айының соңында 2 тәулік ішінде 2,5 айлық нормаға сай келетін жауын-шашын жауған. Ал 31 наурыздан 8 сәуірге дейін плюс 20 градустық температура қардың күрт еруіне себеп болды. Вот он уровень воды был. Его видно, мне не надо ничего скрывать. Вот он уровень воды. Шкафы я открыть не могу. Қарағанды қаласының оңтүстік шығыс көшелеріне даладан аққан қар суы кірді. Майқұдық пен Михайловкада ондаған жеке үйлер бірнеше көпқабатты үйлердің жертөлелері су астында қалды. Сондай-ақ Бұқар-Жырау және Қарқаралы аудандарында су тасқыны болды. Жалпы алғанда коммуналдық қызметтер, сарбаздар мен құтқарушылар 183 мың текше метр еріген суды сорып алды. 3,5 шақырымнан астам арықтарды тазартты. 27 мың құм салынған қап төселді. 1300-ге жуық адам және 400 бірлік техника жұмыс істеді. Қазір су деңгейі төмендеді, өзендер өз арналарына түсті. Далада қар қалмады. Облыстық су тасқынына қарсы штабтың жұмысы аяқталды. Билік ешқандай су ағарлар мұндай екпінді ағын суға шақталмаған деп сендірді. Алайда Қарағандыда су ағарларды жобалаған инженер гидротехник Бақыт Қантарбекова олай емес екеніне сенімді. Вот эти ливневки советские. Кеңес замандағы су ағар осы суларды қабылдай алатындай қылып жасалған. Бірақ қазір су аз екенін ескерсек, мұндай шығын болмау керек еді. Біздің су ағарларымыз егер олар бар болса және дұрыс пайдаланылса, олар бұл суды еш қиындықсыз қабылдар еді. Бірақ менде мұндай күдік бар. Осы нүктелі құрылыстармен қатар барлық су ағарлар жай ғана асфальтқа айналды. Жалпы бүкіл су экожүйесі бұзылды. Қарағанды билігі су ағарларды қалпына келтіруге уәде беріп отыр, бірақ әзірге тек жекелеген учаскелерде ғана. Облыс бойынша сондай-ақ тазарту, арналарды кеңейту және өзен ағыстарын реттеу, қорғаныс дуалдарын орнату, автожолдарда су өткізу қабілетін ұлғайту, арықтарды, нөсерлік кәріздерді және коллекторлық дренаждық жүйелерді қалпына келтіру және тазарту бойынша инженерлік жұмыстардың жоспары қалыптастырылады. 3-4 гидротехникалық құрылысты жөндеу жоспарлануда. Бірақ облыста олардың 262-сі бар екенін ескерсек, мұндай таспақа тірлікпен жөндеу 100 жылға созылады. Жандос Бақытұлы, Миржан Жұмамұратов, Данил Заславский, 5-ші арна.